Ассалаумағалейкум, тікелей эфирде түскі жаңалықтар мен Ғани Өтепбайұлы. Қостанай әкімінің орынбасары Фрунзе Каркелян екі айға уақытша ұстау изоляторына қамалды. Тергеу алды сот отырысында күдіктіге қызметтік өкілін теріс пайдаланды және пара алды деген айыптар тағылды. Кінәсі дәлелденсе, шенеунік 3 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Немесе келтірілген шығынды 60 есе қайтаруы мүмкін. Белгілі болғандай, күдікті автобус аялдамаларына орнатылатын құрылғының тендерін Арвис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жеңуіне тікелей ықпал еткен. Сондай-ақ жаңа жылға қалан безендіру бойынша мемлекеттік сатып алуларда кезекті бір серіктестіктің жеңіп шығуы үшін 300 мың теңге көлемінде пара алған. Мемлекеттік айыптаушы Аркелянды қамауға алу туралы шараны оның республика аймағынан кетіп қалуы мүмкін деген себеппен сұраған. Өйткені оның кабинетін тінту кезінде жұмыстан кету туралы арызы табылған. Алайда Аркелянның өзі ел тастап шығу туралы ойының болмағанын айтып, кінәсін толық мойындайтынын мәлімдеді. Еске салайық, осыған дейін Қостанай әкімінің тағы бір орынбасары Мақсұт Қалиев қамауға алынған болатын. Қылмыстық кодекстің 147-148 баптарын басшылыққа ала отырып, Аркелянға қатысты Қазақстан Республикасының Қылмыстық кодексінің 366 бабының 2-ші тармағы және 361 бабының 2-ші тармағында қарастырылған қылмыстарды жасады деген күдік бойынша 2 ай мерзімге қамауға алу шарасын қолдануды қаулы етемін. Мерзім 3-ші тамыз күні сағат 16:00-ден есептелінеді. Қазақстан Халқы Ассамблеясының жанына медиация институты құрылатын болды. Бұл туралы бүгін Астанада өтіп жатқан жанжалдардың алдын алу және шешу мәселелер жөніндегі жиын аясында айтылды. Мұндай институтты ашу қаншалықты қажет, оның түпкі міндеті неде? Мұны әріптесім Зайнұр Байжігіт айтып береді. Зайнұр, сөз өзіңде. Қазақстанда тұратын ұлт ұлыстардың татулығы кез келген күрделі мәселенің кілті. Сондықтан еліміздегі бірлікті сақтап қалу негізгі міндет. Қазақстан Халқы Ассамблеясы жанында құрылатын медиация институты өзгелерден ерекшелігі мұнда ұлтаралық жанжалдар шешілетін болады. Жалпы республика бойынша 40-қа жуық медиация орталығы жұмыс жасайды. Әрқайсысында жылына шамамен 70 іс қаралады екен. Мысалы, Алматы қаласы аудандық сотта ағымдағы жылдың 7 айында 18 іс сот қарауына жетпей медиация тәсілімен шешілген. Медиацияда тараптардың тең құқықтылығы сақталады. Екі жақ ешқандай қысымсыз дауды өзара тиімді шеше алады. Сотпен салыстырғанда кикілжіңді бітімгершілік арқылы шешу көп уақытты алмайды. Мұнда жеңілген немесе жеңімпаз деген болмайды. Зайнұр, елімізде медиация түсінігі 2011 жылы қолданысқа енгізілді. Осы аралықта жеткен нәтиже жаман емес сияқты. Дұрыс айтасыз, Қазақстан Республикасында медиация туралы заң осыдан 4 жыл бұрын қабылданып күшіне енді. Ол ұғым тұрмысымызда жаңадан қолданысқа енгізілгенімен, бірақ бұл еліміздің дәстүрінде әлдеқашан жүргізіліп келген атап өткен жөн. Себебі Қазақтың үш биі мен ақсақалдар кеңесі кезінде екі жақтың арасына араша түсіп, дауды бір ауыз сөзбен ақ шешкені тарихтан белгілі. Қызбек фильмін есіңізге түсірсеңіз, сонда Қызжібек араша ретінде өз жаулығын тастап жерге сондай араша болатын. Сондай араша әрине біздің қанымызда да дәстүрімізде де бар. Ол қазіргі заманға медиация үрдісі бізде дамып келе жатыр деп айтсақ болады. Медиация жиһан тәжірибесінде бар дүние. Қазіргі таңда Батыс Еуропа, ақыш Шығыс Азия сияқты дамыған елдерде жақсы қолданылады. Қазақстан солардың тәжірибесінен сабақ алып, заңымызға өзгерістер енгізбек. Мендегі бар ақпарат осы, студия. Рахмет, бізбен тікелей байланысқан Зайнұр Байжігіт болатын. Жалғастырамыз. Мектептердегі оқулық жетіспеушілігі мәселесі тамыздың 15-іне дейін толық шешіледі. Бұл туралы бүгін Білім және ғылым министрлігі Аслан Сарынжыпов біздің арнаға берген сұхбатында мәлімдеді. Министр және оқу жылына дайындық барысы туралы 18 тамызда үкімет отырысында баяндама жасамақшы. Бүгінде жергілікті атқарушы органдармен бірлесе жұмыс атқарылып жатыр. Қаражат түгел төленген. Қазір кітаптарды сатып алу мен оларды мектептерге жеткізу жұмыстары атқарылуда. Бүгінге дейін Алматы мектептері оқулық мәселесін толық шешкен. Дегенмен кестеден кейін қалып жатқан өңірлер де бар. Олар оңтүстік Қазақстан және Шығыс Қазақстан облыстары. Әкімдіктер бұл олқылықты белгіленген мерзімге дейін шешеміз деп уәде беріп отыр, дейді Сарынжыпов. Барлық өңірлермен қазіргі таңда жұмыс жалғастыруда, оқулықтармен қамтамасыз ету, жаңа мектептерді дайындау, ремонттарды жүргізу, оны
осы жұмыс жаңа тамыз айында бәріміз толық бітіреміз деп біз үміттенеміз. Арқалық апатты үйлерден арылып келеді. Биыл өңірлерді дамыту бағдарламасы шеңберінде қалада қауіпті ғимараттарды бұзуға 300 миллион теңге бөлінген. Қазіргі сәтте жоспарланған жұмыс еңсерілді. Қуанарлығы, бір кездері көп бөлігі қаңырап қалған бұрынғы Торғай облысының орталығында тұрғын үй мен бизнес нысандарын салуға ынта білдірушілер көбейе бастаған. Толығырақ Абылай Маудановтың репортажында. Арқалықтағы бос тұрған үйлерді бұзу 2013 жылы басталды. Онда 117 ғимарат апатты жағдайда болатын. Алғашқы жылы бөлінген 100 миллион теңгеге тұтас босақ болған 9-шы аудандағы 17 ғимарат сүрілді. Ал 2014 жылы мемлекет берген 250 миллион теңге толық игеріліп, қала құлау алдында тұрған 40 нысаннан құтылды. Мен тұрған жер Арқалықтың 6-шы шағын ауданына жатады. Қаладағы апатты үйлерден қауіп төнетін аймақта осы жер еді. Өйткені кезіндегі үйлердің жартысы сақталып, жартысы бұзылып қалған. Қазір қауіп сейілді деуге болады. Өкініштісі, қара темір қабылданған жылдары металл жинаймын деп жүріп, 37 адам үйінде астында қалып мерт болған екен. Биыл бөлінген 300 миллион теңгеге 32 ғимаратты жою көзделген. Қазіргі кезде 7-ші микрорайон үйлері бұзылып отыр. Бұзылып болып, жұмыстың бәрі бұзу жағының жұмыстары бәрі аяқталды. Енді қазір мына қалған қоқыстың бәрін өзіміз жергілікті полигонда рекультивацияға соған шығарып жатырмыз. Сырылған үйлер түгелдей тазартылып, орнына топырақ төселеді. Мердігер компания тапсырылған жұмысты мезгілінен ерте аяқтаймыз деп отыр. Сонда 2016 жылдың еншісіне небәрі 28 апатты нысан қалады. Бір жағынан үйлері бұзылып жатқан қалада тіршілік жанданып, жаңадан ғимарат тұрғызуға ынталылар көбейген. Бүгінде қалалық әкімдікке 327 тұрғын жер алуға өтініш түсіріпті. Шағын бизнесті дамытуға, офис салуға, сауда орындарын салуға көптеген жеке тұлғалардан өтініш түсіп жатыр. Арыздардың қанағаттандырылғаны 99 арыз осы күнге. Төмен қабатты тұрғын үй дейді ғой, сондай қазір көп бізде арыз түсіп отыр. Ғимараты сүрілген, босаған шағын аудандардың инфрақұрылымы пайдалануға келмейді. Сондықтан жер телімдері қала ішінен қарастырылуда. Арқалықтың сыртындағы бос тұрған өндірістік зоналарда жандана бастаған. Атап айтсақ, элеватор құрылысы басталып, келешекте мал соятын цех іске қосылмақ. Абылай Маудан, Сергей Трахтенберг, хабар, Қостанай облысы. Шетел жаңалықтары. Францияның Реюньон аралынан табылған ұшақ қалдықтары үстісіз кеткен малайзиялық Боингке тиесілі екені дәлелденді. Мұндай мәлімдемені Малайзияның премьер-министрі Наджиб Тун Разактың өзі жасады. Оның айтуынша халықаралық сарапшылар арнай тексерістен кейін осындай қорытынды жасаған. Естеріңізге сала кетсек, Куала-Лумпурден Бейжіңге бет алған Боинг 777 өткен жылдың наурызында радардан ғайып болған еді. Бірнеше айлап жүргізілген іздеу жұмыстар еш нәтиже бермей, Малайзия билігі ұшақ жолаушыларын қаза тапты деп жариялауға мәжбүр болды. Жалпы ұшақта экипаж мүшелерін қоса есептегенде 239 адам болған, олардың дені Қытай елінің азаматтары. Бүгін ақ Жапонияның Хиросима қаласына атом бомбасын тастағанына тура 70 жыл толды. Ғасыр қасіретіне баланған жарылыстан 140 мыңға тарта адам қаза тапқан еді. Көп ұзамай атом бомбасынан Нагасаки қаласы да зардап шекті. Жапония халқы бұл күнді 1 минут үнсіздікпен бастады. Сондай ақ мыңдаған адам мемориалдық саябаққа жиналып апат құрбандарын еске алды. Жиында сөз алған ел премьер-министрі Синдзо Абе Жапония ядролық қарудан толық бас тартудың резолюциясын әзірлеп, Біріккен ұлттар ұйымына ұсынатынын айтты. АҚШ Конгресі Иранмен жасалған келісімді мақұлдамаса, таяу шығыста соғыс болуы мүмкін. Бұл жөнінде АҚШ президенті Барак Обама мәлімдеді. Сондай-ақ Вашингтон университетінде сөйлеген сөзінде Обама Тегеранмен келісімнің маңыздылығына тоқталды. АҚШ президентінің айтуынша, келісім Иран зауыттарындағы ядролық бомбалардың өндірісіне тыйым салады. Сондай-ақ құжатта тұрақты тексерісте де қарастырылған. Егер келісім мақұлданбаса, Иран аумағындағы өндірісті қадағалау мүмкін болмайды. Әзірге Конгресс халықаралық келісімді талқылау үстінде, ал құжат бойынша дауыс беру қыркүйекке жоспарланған. Егер Конгресс Иранмен жасалған келісімнен бас тартса, таяу шығыста соғыс басталуы мүмкін. Иранды ядролық қарудан бас тартқызу үшін әскери іс-әрекеттерге бару аса тиімді емес. Мен бұл жөнінде осыған дейін айтқан болатынмын.
Қымыз біздікі, 6000 жылдық тарихы бар, ұлттық сусында немістер патенттеп алды деген ақпарат шындыққа жанаспайтын болып шықты. Мұны біздің арна тілшілеріне германиялық бизнесмен Ганс Цольманның өзі айтты. Қымыз деген сөздің қазаққа тән екенін жақсы білетін ол тек құмылақ деген атауды патенттеген жеткізді. Қымыздың нәрлі құнарлы емдік қасиеті көл көсір екенін баяғыдақ ұққан Ганс мырза оны 1980 жылдардан бері өз елінде өндіріп келеді. Көп ауруға шипа қымызға сұраныс көп болғандықтан оның құрғақ түрінде қасиетін жоғалтпайтындай етіп жасауға машықтанып алған. Ганс Цольман қазір Қарағанды облысында ашылған әлемдегі ең ірі қымыз өңдеу зауытында бас технолог ретінде өз технологиясын үйретіп жүр. Еліміздің шөбі шүйгіні шалғындықтары мен жайылымының өз көзімен көрген ол нағыз дәмді қымызды әлемде танытуда қазақтардың мүмкіндігі зор екенін атап өтті. Мен қазақтардың қымызын қалай патенттеймін, ойлаңыздаршы, егер мен бұл сусынды өзім ойлап тауып, алғаш рет әлемге танытсам, онда менің патенттеуге құқым болар еді. Қымызды маған дейінде бірнеше ел жасап келді емес пе? Сондықтан немістер біздің сусынымызды иеленіп алыпты деген дақпырт сөз. Менде тек оны әзірлеудің бүгінгі технологиямен жасалатын рецепті бар. Астана ажары әлем назарында елорданың фото суреті әлеуметтік желілердің бірінде рекордтық лайк жинады. Суретті National Geographic арнасы Инстаграмдағы парақшасында жариялаған. Фото авторы Герт Людвиг ол таң сәрідегі Астана келбетін түсіріп, бұл осыдан бірнеше күн бұрын 2022 жылғы қысқа олимпиада ойындарын өткізу додасында Бейжіңге жол берген қала деп жазған. Алайда ол Астананы Алматымен шатыстырған. Дегенмен бас қаладағы таң нұрына малынған айтулы ғимараттарының көрінісіне небәрі 5 сағатта 200 мыңдай адам ұнату белгісін басқан. Кешкі жаңалықтар сағат 17:00-де жүздескенше ағайын.